Құрманғазы ауданы күйшілер мен өнерлі өнерпаздардың өлкесі. Мұнда мәйек тұмыра берік сақталып, марғасқалардың ізі жаңғыруда. Ғасырлық тарих бар ұлттық аспапты ұлықтау шарасы бұл өлкеде де ерекше аталып өтті. Жиын Құрманғазы Сағырбайұлының ескерткішінің жанында ұйымдастырылды. Алдымен баба бейнесіне аудандық ішкі саясат бөлімі мен мәдениет үйінің жедел фольклорлық ансамблінің Дина Нұрпейісова және Дәулеткерей саз мектебінің сондай-ақ музей ұжымының атынан күлшоқтары қойылды. Балбырау оның хата тұлғауы, Адай, Әлқисса, Шашу, Талас сынды өміршен күйлер орындалып, мерекеге тарту болды. Ауыстың ұлыңыны 18 жылдан бері тойланып қатқан Домбырағының мерекесі баршасы. Қалқына құтты болсын деген біледі. Домбырағының белгілеген ұлы тамаша болды. Президентіміздің мына біздің Құрманғазы ауданы Құрманғазы бабамыздың атында болғасын жерді оның туыс күнжері жүздері болғасын біздің талқылар нысанына барғанбыз 2012 жылы халықтық атағын алды. Сол енді сол әлі жасап жатырмыз. Оркестрімізде халықтың атағы бар. Ал енді барша жұртты халқымды өнер адамдарының барлығымды қарсы алдым. Домбыраның мерекесі құтты болсын деймін.